Эфирде республикалық радиодың ноғай бөлігін. Күн яқшы болсын бәлі елдастар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз туған ерім деп аталған бізім радио беруімізді. Бәлі ұлдастар сөйлеттің ұлаңыз естелік деп аталған Ғамзат Әжгелдиевтің ятлауын. Көк тарсылдап, топар қара бұлытлар, қозғалдылар, ауыр юклі арбадай, тарс-тұрс етті ұрындылар бұлытлар, топар бұлыт дөрт бүкленді қорадай. Бірден олар көшіп елға шықтылар, ақ күн езгі қара шыпты салдылар, ярықлықты қолтығына тықтылар, ойланғандай олар қатып қалдылар. Шелек-шелек-шелек толы су себіп, ямғыр яуды, етіғабат ер өтіп, шешекейлер шомылдылар үйге кірдім. Сүйегімге су етіп, кіріп көрдім, анам төрден ер алған, ақ тастары ағарады басында, тек мен көрдім оң яғына ол салған бір тастары, тағы да бір қасында еске алдым анам айтқан өздерін. Суық енді сонда менім етіме, төменлетіп шықты тұрған көздерім, тиді сонда бетіме ана қолы, қырда ямғыр, үйде салқын белгілі. Салқын маға тек суықтай көрінді, бірде тоңмай тоңып қалдым мен әлі. Бар еловым дөрт бөлікке бөлінді, еске түсті анам тұлы қалғанда. Аян қарап асат аяқ тасладым, тек қыздырма өз қолына салғанда, сау аяқлы, екі аяқлы ақсадық, үйіміздің төрімізді ел бейдей биледім. Анам мені еламады тек күйлеп, тақтаметтен таяқ алды білемін, атам менім топырақ болды соғыста. Атамнан тек асат аяқ естелік. Атам менім ер асында алыста, атам сеннен қайдай бізде естелік. Анам алды, алды асат аяқты, қалтырады, қалтырады қарқыра. Аста-аста, аста-баста аяқты, көзін үмді, үмді көзін аққырын, тоңмасын деп өз қолының суықлығын сезбеді. Асат аяқ, таяқ қолды ошақта. Тек ол көзін маға қарап үзбеді. Тарсылдады таяқ ошақ ішінде, от тілдері шапшыдылар иландай, ақ анамның қара көрдім төсінде. Көзінде шық, тек ұлтыра иламай. Оннан бері көп бұлытлар кеттілер, көп қолардан төгілділер суларды, көп шатлықлар ер басынан өттілер. Тек жүрегім ер басынан өтерлер, тек жүрегім қалды менім уларда. Атам сеннен аса таяқ естелік. Естелікке ал қалғаным білемен. Таяқ янды, янды тымды естелік. Енді оннан күл қалғанын білемен. Ақ тастарға анам оны орады. Әсілі тыңлаңыз Келдіхан Құмыратованың туған ерім деген ятлауын. Құстай болып қыдырмаға сүйемен. Елім икон ауыларға, тауларға. Әр қалаға иесіндей кіремен, язлық алып мел келгендей оларға, қайсы ерде өзімдікі болғанға, жүрегімді толтырады ерларға, ем көп ерлер еске кіріп қалғанға, заман келсе айланады ятлауға, сен қарашай шеркеш ерім өктемсің, икон менім жүрегімнен иконсың, қалай саға талпынаман еректе, қайде әйле туған ерім еткенсің, сенен ұзақ кетсе қалсам қыдырып, түстей болып сен келесің есіме, сен келесің суларыңды ерлатып, сенің суың берген тауыс өзіме. Яде болса тауларың ман келесің, ең ярасық ерсің сен деп ойлаймын, талпынмаға яшауды күш бересің, тау басына тармасқандай боласың. Сен келесің көгің түпсіз ен таза, ярқырайсың ярық күннің астында, көк көгінде жүрек ашық болғанға, соның үшін белгі әру яшауды. Бергеніңді сенен алып жүремен, білдім, білдім еткеніңді не айле, жүрегімге сен сыймайсың көремен, неге десе мен сыямын өзіңе. Салынған астер
тірлігі өлмейін. Яша үшін ярып әтіп яндырған, Оты оны өмірлерді сөнмейін. Яша үшін ярып әтіп яндырған, Оты оны өмірлерді Матын берік тұтқан өмірлерге тынышлықты сақларға Сұсқы өзі әптемлепті қатырған Ясақаға ұйғы болып яшалға Сұсқы өзі әптемлепті қатырған Ясақаға ұйғы болып яшалға Жылларыңды байлық деп айтырар үшін, соңында арт бұрылып қарағанда өкінмес үшін өктімлі яшауды өтпей керек. Әдем өз яшауының қайдайда бір белгі шағын өтсі, оннан әдетінші қайғыдар яшаудың ден туыл, әнезәт етіп үлгірдің деп сорайдылар. Сүйткенде, Еркен Шахар поселогының яшаушысы Әскерби Утагунов яшауында көп егі затлар әтпеге үлгірген. Құлықтың сыйлысы, сыйсызы ек, оны өрмейтілей таған, сыйлет етаған, әдем өзі, деп хабарлайды Әскерби Утагунов елісқан шағымызда. Айтып озаяқ, Әскерби көп еллардың бойында Емістерек совхозының құлықшыларының бірісі болған. Соң құс ферма предприятиесінде де өз ісін етімісілі бардырған. Бүгінгі күнде ол тиесілетін шайуда. Балаларының М-сүйгон жиенінің тапқан етімісілеріне күйезденіп яшайды. Әсері болса, біздің микрофонымыздың алдында өзі Әскерби Утагонов. Өзінің істеген құлық еткен елларын есіне түсіріп, бізге хабарын деп басылайды. Анам язык қарғаннан соң, мені анамның аптесі асырысқан деп, сол асыраған. Сол асырағап, онсан 5 классқа дәрі школға бардым. Школға барғаннан соң, бізді Черкескеге шоферға оқытпай берділер. Сонан оқып құтылғаннан соң, 1962 жылда мені армия шақырдылар. Онан мен Украинада 3 жыл служить етіп қайттым. Онан қайтып келдім, сахар зауытқа қолқа тұтым. Сонда секер кесетан жерде пышақларды қаяп, пышақларды түзетіп, сол нелерде қолық өттім. Оннан бірге секеттінен соң, бұлайда атып-ашылады деген заманларда, сонда барып язылдым, алдын язылатаны бер. Онда язылғаннан соң, бірінші кере барып, жуытадан бірінші партия нерке машинер алынған еді оннан. Екіншіге бізді жүрділер жуытаға барып, сонан Ескі-ескі машинерді алып келіп мұнда сақырдың жауатқа мұндан тастасып жүрдік. Тастасып жүрдікті, оннан біргесек кеткені соң мен зауатқа құлыққа тұттым. Зауатқа құлыққа тұрғанан заманда менің қызым Лариса со заманда туды. Мен о заманда Қобан қалта квартирде тұрғаным. Біргесек құлық өткені соң зауаттан мұнда мүсірбей құлық өтетан еді түркмен келдейдің қардашы.
Олайты деп ласа қотқа кетсең шалт квартира алыптын. Кел мен көтеректі танымын. Сені мында құлыққа. Мында келдім. Сол кейінгінің екінші күнінің аға екінші күн құлыққа шыңыз деділер. Құлыққа шықтын мен бірінші күн соғыс бір жаман елесіп бір жаман қыс болған еді. Бірінші құлығымды мен келдім. Сол қобақырттан келі мен яқа үйгон гражданский тревога сигнал барады. Бізді мұнда құлыққа таңда мұнда релекс деген плата болды. Келдім мұнда қайда баратанымызды білмейміз. Машинерге отырдық. Кеттік Қызылтоғай бетке. Қызылтоғайдың қырына кейін заманда біз көрдік. Бірге сегейлердің ожақлары көрінеді, көрінмектенлер де бар. Соғырға барған заман бізге айттылар. Мұнда үйлерді 2 метр алып, арды бірдейінді қотанға дері, бірге сегейлердің үйден шыққаран жерлеріне дері тазалама керек деп. Сөйтіп біз сол сөйлеміні сылайық деп, аймада алып ясайды, солардың үйлері бізге тиді тазаламаға. Сонан қайтып келдік ашық. Қайтып келіп, еткенен соң, сол пласа қолдағылға бастадым. Екінші әрделене деп, мұнда Яков Захарович қолға өтті таңеді Андрейдің атасы. Сонда қолға өтті бастады. Бастың үйлерді шыпырғыш байлап жүрдік. Яздық болған заманда атпан культивация салып, солардың көгілерін жоғалтып, тереклер, кішкей сатылақ тереклерді абсолютно етіп жүрдік. Бізбен бірге Қараяста қолға өтті таңеді Найманов. Сонан мысалик ролып, дискамера бар, тереклерді салса, дезинфицировать. Сонда қолға өтті таңеді. Онадан соң мен яздық болған заманда мында хранилище салынық деп мені Ласаховтың өзіне хранилище салынық жерге әкетіп, соларға өзіңді үйренерсің. Ставрополден адамлар келді, монтировать етпей болды хранилищеде. Соны монтировать етіп бастанды ма, соларға памат етіп, солардан үйреніп, оға деді мен хабарлишке оқып келгенім. Пермайский мастерский заводта бізді хабарлишке оқытып, сонан соң да қаладыш болып қолға өттім. Қаладыш болып қолға өткен заманда кішкене кей болады хранилище бар еді. Заманда директор Итлясов Хасан еді. Онан соң бір кесек заманнар кеткенен соң, Хасан су хранилище де икон хранилище салып берділер. Сонда машинист су татан машинерде қолға өтті. Тұмысқа бір жаман еді. Онан яқта агрокомплекс салынып басланды, икон хранилище салынды мында. Сол заманда агрокомплекс салынғаннан соң соковыйды цех деп цех ашылды. Сол цехте қолға өттім мен слесар болып. Бүкшелерге Ждановтан, Донбасстан, неден мында келетін еділер, наемниктер. Солар экс-мен болып сменада қолға өтті танеділер. Мен солардың несіне оборудованиеді сындырып отырмасын, нетпесін деп слесар болып солардағы айланатаным. Кеткен сайын, сол итлер жылданында 1 200 000 прибыль болды совхозда. Сол заманда екінші хранилище салып басылады нияқта тағы да. Екінші хранилище салып басылған заманы мен көрген жоқпын. Мен расчет алдым да Еркен Шақаровский тексей фабрикаға қолға түстім. Сонда басында Венгриядан шпилер алып тұрдық біз. Мен отқа барып шпилер алып келетінік. Напольный содержание болды. Жерде қаралатан әшпілер бек ауыр еді қолықлар. Қолман су құйып оларға, қолман ем тасып құйып кішкей заманларында екіп дейтін істәмен сілесір болып өте тәңдік тұрғыды мәлерді көріп тұрды. Онда 16 ел қолға шықтым мен. Соңғы жылларда бізге бек қиын болды тетсе фабрикан әлі қиын болған заманда емлер жаман болып басылады. Сол заманда тетсе фабрикада икон мәне болмай, мен құлықтан шығып кеттім. Мен әскерби бүгінгі күнде тиістетін шайда тұрған заманда үйде зат кәшеңіз, жиендеріңіз келе көр. Үйде мені тұншайған заманда, көтері заманда да менің бір нем бар, балық сылама сүйемін. Ашы ол дегі әрі. Бұл заманы балық сай берді аман. Биылға дәрі малда асырайтаным, нететтаным. Есі жинен соң ұлым Мұрадин, Әлбек ұлым. Енді істелгесін деп көтір малдардан ерте жоғалттырды маған сөйле үйде тұншаямыз міне қаға сөйле көп адамдар құлық жоқ деп не деп сылтаулайлар аллаға шүкір құлық іздеген адамға құлық та бар не де бар құлықты біз алдын виканойсуда праздникте не де болмай құлық өткенбіз стоковый құлық өтетін заманда екі смена құлық өтетін еді ашек екі сменада әрбір сменде 20 тоннадан артық сок давит ететін еділер сол нелерді бөкшелерге құйып оны брадит еттіріп, ана соң оға спирт қарыстып, орды бөкшелерге құйып, о бөкшелерге құйылған нелерді
көп жерлерге Вологодский областынан кеткенмин. Дальний Востокка дери Хабаровскийдан яна 40 километр. Сонда дери да көтөрүп мында неткен нелерди 288 ман Омскийге алма кетип дават этип кедик. Бик арух разы болот анедик десек. Мына соңдо түскөн директор бик Шевченко бик разы болот анеди барып кетсек. Бәлі үлістары сөйлеттіңлаңыз Төлекбай Абдулкадыровтың бір-екі ятлауларын. Мұң шықыр, бар затыңды еу әтсең, еңіл кері ол қайтпас, бұқылықты қоймассаң, бай болмаға еп болмас. Хал қайтады, талқан тұк, сондай қылық барларға, барын шашып еу әткен, ярлыға, емпақырға. Хатын болсын, ер болсын, таққан төктен ерек тұр, үйленмеге сен сүйсең мұң шұқырман әйел құр, мұң шұқырман бас қосқан, байып елмен тең болар, өзіңнен соң юртыңда ескергендей затқалар, расқанлар бұй яшауда, талқан төк пен мұң шұқыр, бұй елгіс арманға қалсын бізге болып ер. Сарқып-сарқып ауадан, түсіп қардың біртүгі, қара ердің үстінде үйленеді күртігі. Сонда оға мен қарап, тамашаға қаламан, ұлпа қарды ұсқа тымалақлап аламан. Қасымдағы теңімге оңлап оны таслайман, қарман атыс ойынды сонда өзім баслайман. Тоңған қолға үпіріп, елітаман алауман, түсіп яслық есінге есейгенді мұтаман. Бәлі ұлыстылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.